Пара берсең, жазаға тартыласың. Жемқорлыққа қарсы күрес қызметіндегілер азаматтарға тағы да ескерту жасады. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті мамандары ырыс микроқаржы ұйымында арнайы кездесу өткізді. Қаржы ұйымының мамандары қатысқан жиында қатерлі індеттің алдын алу жолдары талқыланды. Департамент өкілдері жиналғандарға пара алып, жазаға тартылғандар туралы бейнефильм көрсетіп, жемқорлықтың түбі қорлық екенін түсіндірді. Құзырлы орган қазір қоғам дамуына кері ықпал еткен әдетпен күресуді шындап қолға алғандай. Себебі дәл осындай жиындар қазір барлық мемлекеттік мекемелерде ұйымдастырылды. Мұндағы мақсат азаматтарға пара алу, пара беру, оған делдалдық жасау әрекеттері жазасыз қалмайтынын ескерту. Мамандар мұндай кездесулер өз нәтижесін беретініне сенімді. Пара алушылық, пара беру және пара қорлыққа делдал болушы азаматтарға қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінде көрсетілген жауапкершіліктер бар. Міне соны түсіндіру мақсатында осы шара өтіп жатыр. Яғни азаматтармен тікелей байланыста болатын қызметкерлер арасында, яғни сыбайлас жемқорлық тәуекел жоғары болуы мүмкін. Сол себептен осындай іс-шараларды үнемі ұйымдастырып, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жүреміз.